Қадірменді даналы оқырмандарым, егер де менің жұмысым ұнаса, бес досыңызға осы видеоны жіберіңіз және соңына дейін тыңдаңыз. Менің жұмысым даналы адамдардың даналы сөздерін қазақ тілінде сізге аудио түрінде оқып беру. Қыран, ол өте биікте самғайды. Мына күнәлі топыраққа қонғысы да келеді, қонғысы да келмейді. Егер тартылсаңы болмаса, сол аспанда қала берермеді. Өмір дегенің бір күндік сәулекен ғой. Ақырын жүрсең, сорың сені қуып жетеді. Жылдам жүрсең, сен сорыңды қуып жетесің. Бақыт деген сенің бала күндерің. Бақытсыз-ақ, бақытты болып жүргенің. Адамдардың жаны менен жүрегін, ойлайтын ем бір кісідей білемін. Ажырата алмай шуағы мен түнегін, танығанға мәз болыппын іреңін. Тұрады көкірегіме күйік толып, жүремін кейде жанып, кейде тонып. Күні бойы мазам кетіп қиналамын, көрінсем біреулерге биік болып. Тағдырыма несіне өкпелейін, мойын бұрмай келебем көпке дейін. О, өмір ұстатпаған оң бар ма? Әкел, әкел, оны да жеп көрейін. Қарасаңдаршы, қан жама достан айрылдық. Біріміз нағыз, біріміз жалған қайғырдық. Тазалайықшы, ынтымақ деген айдынды. Қалыпқа түспей тұрғанымызда маймылдық. Адамдардың жаман екенін, жақсы екенін ажыратушы мен емеспін. Өйткені өзімде солардың бірімін. Уақытты тоқтатар шамаң бар ма? Бәрі өтеді дәуірлер замандарда. Менің жаным ашиды мына өмірді, өтпейтіндей көретін адамдарға. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып хақың бар жүгіруге. Ал екінші бақытым тілім менің, таш жүректі тілім мен тілім дедім. Кейгейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Өлгеннен сұра дерем, тірі жандарға өмір дегеннің не екенін. Қасиетін сезем деп ана тілдің, қауырсыны қалмады қанатымның.